Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан университеті студенттері мен оқытушылары, актер, режиссер, театр педагогы Асанәлі Әшіповпен кездесті. Жастар саналы ғұмырын өнерді дамытуға арнаған абыздың ғибратты әңгімесін тыңдап, сұрақтарын жолдады. 90 жылдық тарихы бар Іргелі оқу ордасының қабырғасында ұлттық өнердің көрнекті тұлғасы актер режиссер Асанәлі Әшімовпен кездесу өтті. Талант иесі кинематографияда өзіндік қолтаңбасын қалдырып, қазақ киносын әлемдік дәрежеге көтеру үшін жұмыстанып келеді. Бұл кісі енді аңыз өнердің аңыз болған, абызы болған ағамыз. Біздің осы республикамыздың әр түкпір-түкпірінде осылай аталып өту керек деп ойлаймын. Бүгін мені университетте сол біздің абыз ағамызбен кездесу өтіп жатыр. Студенттер өте жылы, керемет, қуанышпен қарсы алып жатыр. Асанәлі Әшімов театр мен кинода тер төгіп, көрерменнің ыстық ықыласына бөленген актер. Ол Қыз Жібек фильміндегі Бекежанды, Атаманның ақырында Қасымхан Шадияровты сомдауы нағыз актерлік шеберліктің үлгісі бола білді. Бүгінде абыз ақсақал жастармен кездесіп, оларға өмірден түйгенін айтып келеді. Халықтың әл-ауқаты түзелмей, елдің мәдениеті, әдебиеті, ғылымы түзелмей, ел болмайды. Онда ел болмайды. Ол тамақ шыққана жаға жүретін малмен бірдей. Өнер болу керек, әдебиет білім болу керек. Оны беретімін ке білім ордасы. Осы 5 жылды пайдаланып, 5 жылда 20 арамын оқшығындар. Приблизительно. Орысы бар, қазағы бар. Шетелі бар. Саналы ғұмырын театр мен киноны дамытуға арнаған өнер майталманымен кездескен жастар талантты тұлғаға сауалдарын жолдап, жауабын тыңдап ой түйді. Ажар Хамитов, Асланбек Саламатов, Аида Сағидолла, Ақжайық арнасы.